Сәлеметсіздер ме, достар, осы видеоға лайк басып, подписаться басасыздар ма? Лайк және подписаться басыңыздар, мен қуанамын қатты. Телефоныңызды қойып қойсаңыз болады, наушникпен, экранға қарамасаңыз болады. Бұл подкаст сияқты ғой енді. Батыр из прошлого дейді, былай бар ғой, мен көп кинотеатрақ кірсем, жаман болса ғана обзор түрмейтін болар, обязательно сүрем. Кинотеатрдан қарадым. Күнің еші шыққан кино ғой енді, қарауға стой деп айтсам болады, өте күшті кәдімгі. Аяғасынан бардық, мен ұйықтап отырған адаммын ғой. Жүр деп, просто қыдырып қайтамыз деп. Жақсы деп қыдырып қайтуым барында өзім қалтамнан киноға отырғыздым. Күшті. Өкініп қалам ба деп ойладым. Жалпы қазақстандық кинолар қолдайықшы, шыны керек е, маған жақсы сериал ұнап қалды. Короче, мына екеуі оянып кетеді қазіргі әлемдеміз. Баяғы білесіздер ғой, Жәңгір хан, Махамбет, баяғы батырымыз мына өмірде оянып кетеді. Олар шоке. Енді түсінбейді. Мен қаяқтамын, не өмір, түсін ба дейді. Содан кейін, мынаның үйіне оянып кетеді, мынаның үйінде. Вообще, мынау күші тек қана сегіз қырлы бір сырлы, мынау. Бұл әнші де, бұл ән жазады, бұл актер бизнес показаске танымал. Өз рөлдерін жақсы нетеді. Сосын мынау бір дүметіне мынау құйып кеткен дейді ғой, психологқа апарады, сөйтіп психолог мынаны жақсы көріп қалады. Сөйтіп мені ана өмірге апар дейді. Ана өмір дегені өзінің өміріне апар дейді. Мен мына өмірді сөйтіп, а мынаны жек көретін врагы. Мынау да түсіп қалады стройка, стройканың ішінде оянып кетеді, мынаның үйінде оянып кетеді. Содан не керек? Қызық болады. Сөйтіп мен мына екеуі алдайды енді бағанағыдай. Мына екеуі алдайды. Типа сен ана өз өміріңе бару үшін саған төбелесу керек, ақша керек дейді, өтірік. Байқоңырды көрсетіп, келіседі амал жоқтан. Осы келіседі амал жоқтан. Жарайды дейді. Сөйтіп төбелесіп бастайды, спокойно қатады. Енді баяғы батырлар білесіздер ғой. Тамақтар деген табиғи, қолы деген страшно, бір соқа. Шынында мен оған сенемін. Кәдімгідей мықты кәдімгі, қол десе күш, десе күш, бәрі бар оларда. Содан не керек? Төбелесіп бір шамасын болып, ой, бұлар байып кетеді, мына екеуі алдап ақша тауып отыр да ана өмірге, ол өмірге. Сөйтіп мынау енді оның несі намысы оянады да, көмектесейік, алдамайық деген сияқты. Мынаны жек көріп кетеді мынаны. Неге десе, мына психолог мынаны қатты жақсы көріп қалады. Сөйтіп жақсы көріп қалады да, жынысы келіп жүреді, типа мені жақсы көрмейді анау мынау деген сияқты. Сосын тұрады да, бұл алады да, осы бір неге апарады, енді бана білесіздер ғой, обязательно бір тарихшы болып деп. Сөйтіп ол бір сундукқа бірдеме береді шағын, кішкентай. Соған барып, міне қолдарын ұстап тұр, айтпақшы ол сундукты. Сол сундукпен береді. Ол сундукты бергеннен кейін бір тарихи жерге барады. Жылайды, не істеп тастағансыңдар анау мынау. Мәнің өзінде құр комедия емес, со смысл, бір жағынан комедия, бір жағынан мағынасы бар. Біз сендерге дұрыс тастап кеттік мына жерді, сендер не істеп тастағансыңдар деп кәдімгі. Мына жерде біртүрлі болып қаласың, қорқып. Біз сіздер үшін осылай осылай деп кәдімгідей. Сөйтіп ана екеуі нетеді, бәрі ұялады енді амал жоқтан. Сөйтіп сундук ашылып, мына екеуі қайтады бірге. А мына екеуі қалай кездеседі? Бана төбелескенде бір бандит бар. Сол бандит мына екеуін төбелестіргенде екеуі бір бірін есіне алады, типа мыналар вообще ақша үшін нетіп жатыр, анау мынау несерьезно деген сияқты. Екеуі жақсы дос болып кетеді. Сіздерден сұрайтын, осы видеоға лайк басып, подписаться басып сұраймын. Кино стоит өте жақсы. Бұл енді әзір ютубқа шықпайтын болар, бұл енді андай иви Кинопоиск деген сияқтыларға шығады. Жалпы мен заңды түрде қарауға кеңес беремін, неше түрлі пиратскийге қарамауға кеңес бермеймін. Себебі сіз даже сіз ана Кинопоиск және иви тағы не сондайларға шықса, сіз содан даже
разработчик, ой, кешіріңіз, кино шығарғандарға ақша береді. Мен заңды жолды таңдаймын, я барынша пиратский жол таңдамауға тырысамын, я барынша, бірақ болашақта вообще пиратский жолдан отказ беруге тырысамын. Пиратский деген не? Вот телеграмнан қарау деген сияқты клиент андай. Ол ақша түспейді, понимаете? Ол сайттардың өздеріне түседі, олар дайынасқа дайын қаз сіздерге жіберіп отырады. Сіз в общем, бұл көп болса, бір 1000 теңге тұрады сол подписка. Иә, олар жазылу. 30 миллион кино қарай аласыз. Ал мен болсам кинотеатрдан қарап, мен уже анадай мына кино шығарғандарға кәдімгідей, теңіздің тамшысындай прибыль бар, иә. Мен сияқты қанша кинотеатр барыңыздар, қазақ кинон қолдаңыздар, білім жүрегіңізді жазыңыздар, лайк басуды сұраймын.